шығыс қазақстанда тағы бір қала карантинге жабылды алтай шақарының кіреберіс жолдарына санитарлық бекеттер қойылды өйткені соңғы бір аптада бұл жақта індетке шалдыққандар саны күрт көбеген. қазір бізбен тікелей байланысқа осы өңірдегі меншікті тілшіміз берік көшербай шықты берік аймақта оның ішінде алтай қаласында санитарлық эпид ахуал қазіргі саламат алейкум. Я шығыста індет өршіп тұр алтай ауданында соңғы бір тәулікте 30 адамнан кесел анықталды ал бүгінді осы ауданда вирусты жұқтырғандардың жалпы саны 825-ке жетті сондықтан алтай қаласына кіріп шыққандарды бақылау үшін екі жерде санитарлық бекет қойылды жалпы шығыс қазақстан облысы коронавирустың таралу көрсеткіші бойынша қызыл аймаққа енген індетке шалдыққандар саны азаймай тұрған соң өңірде шектеу шаралары 25 бесінші қарашаға дейін ұзартылған қоғамдық орында бетперде тағу әлеуметтік арақашықтықты сақтау және өзгеде де талаптардың орындалуын тексеру үшін күнделікті рейдтер жүргізілуді. қазір облыс бойынша қауіпті вирусты жұқтырғандардың жалпы саны 14 мыңға қалды саламат мендегі ақпарат осы сөз тізгіні өзіңізді рахмет берік